Айтпа. Қалайсың, жақсысың ба, Әлима? Кішкентайыңның фотосын көріп, мә, әдемі болып шыққан. Екеуіңе қалай әдемі болып шыққан деймін да. Әдемі дейсің ба? Да, шарфтардың коллекциясы оқып. Әкелші мынаны бір трендқа Қойшы, ұйықтатып қойшы. жіберейін. Қолым Какой май. хочешь больше? Қол май ма, май емес пе? Қолым май ғой. Қойшы, әне, қайдағы май? Дұрыс ба? Ассалаумағалейкум, құрметті ханымдар мен мырзалар. Бұйыртса, ал, құрметті достар, жұмысқа бәріміз жиналдық. Алима, Жанар. Қалдарыңыз. Жұмысқа қатып қалған бауырсақты алып келеміз да, шайға матырып, жібітіп аламыз. Міне, зараза да келді. Новый сериал аударайық деп жатырмыз. «Обиженные цветы» деп аталады. Яғни, бұлданған, Гүлдер. бұлданған қатындар, в общем. Иә. В общем, өзінің өміріне, тағдырына риза болмаған қатындар туралы кино. Қатындар көп сөйлейді. Ауыздары жабылмай, мәңгі сөйлей берсін. Ариэль Тайс Жасай болады. берсін де. Жасай берсін ходынлар. Кіргін чечеклер дей ма? Фильмнің атауына ұсынылатын қазақша варианттары: «Жауқазын» дейді, «Үзілген қызғалдақтар», «Ерте солған қызғалдақтар», «Қорғансыздар», «Мұңлық қызғалдақтар», «Сүреңсіз тіршілік», «Жалмауыз қатындар». Ал кеттік. Ал бісміллә. Енді Ән өлең болады. әнді неғысын да, бітірсін да. Әндетеді де қойыпты. Бірақ соны неғып қойған ба? Сан жоқ қой. Еркек айтып отырған жоқ. Бірге айтып жүр дейді. Тастай суық бөлмелер. Тастай Сен жоқсың, суық қабат қабат бөлмелер. көрпелерден не пайда? Ол жерде тастай суық бөлмелер, қиналдым ау дейді. Керек жоқ оны әнді айтып. Сразу Кемал бастап кетсін. Сосын әңгіме болады. Қой, жоқ, жоқ, мен тыңдай берсең деші. Мына режиссер тыңдамай қойды. Қайтып Мен келе ма? тыңдай. Ал Мен не кеттік, ал. айтамын, сол болады. Аха, түрін бірге көрсетерші. О, келді. Ой, о, айтып қойсам. Заткнешься ты, баста. Тас Қай төбелесіп жерінен жүрсің. шығарып лақтырып жатсың мынаны? Заткнешься или нет, а? Кеттік, ал, жақсы. «Пәуля қатындар» деп қою керек сериалдың атын. Пауля осы жерде әдемі Иә. деп. Тастай суық бөлмелер. Сен жоқсың. Қабат-қабат көрпелерде не пайда? Бұл жерде тастай суық бөлмелер, қиналдым ау. Енді қайырмасын айтып жібер. Сен шығарып берші, жоқ екен. Абайдың қара сөздерін осы жерде. Мә, мына задачасының түрін қара. Тап өзім ба? Сенің Кемал, Кемалің дейді. Сен кішкене дұрыс задача берші. Не задача ма? «Твой Кемаль сучканың сучкасы» дейді. Сондай задача бола ма? Задача бере алмайды ең кіші. Этим же все ясно. Лично для тупых ты Жоқ, бүйтіп айтуың керек. Сенің аударатын Кемал кейіпкерім тура мен сияқты деуің керек да. Сонда көрінеді де. Давай, давай, кет. Мақұл, кеттік. Танысқаныма қуаныштымын, кеттік. Ал. Мақұл. Сари, Сари, очень приятно, Сари. Мынау неге гүң гүң деп тұр? Ана жақта микрофон қосқан. А, бәсе. Айта берсеңші енді. Дауысың да әдемі ғой. Кемал аға. Мұның не енді? Қорықпа. Апаң әлі тұрмады. Кемал аға, қой енді. Бұлай істеме. Неге қояды екен? Арамызда көп болса қанша жас бар дейсің? Өгей әкеңнің келіме кім сенер дейсің? Қойсаңшы. Қазір екеуміз көшеге шықсақ, қыз бен жігіт болып көрінеміз. Сен өзің бері келші қане. Кет былай. Қарағым, табаны қайда қойып едің? Оңбаған, оңбаған. Мынау оңбаған ғой. Ей, анау актриса анау емес па? Ана жас қыздың адамы. Кім еді мына шешесі? Мына қыз ше, бір няньканы ойнап еді ғой. Степанның шешесі. Естеріңде ме ана қыз? Әлима, сен жақсы есіңе сақтайтын едің ғой мынаны. Оңбағанның Ол жоқ, ол рөлін. кісі локацияға жауап береді. Жоқ, қазір бұл кісі локацияны қойған. Қазір. Мынаны қарашы. Я кухняны Ондайлар бар ма? ойланып отыр, ол қай жердің кухнясы екен? Локация. Иә. Е, бұл деген ана емес пе? Ана сериалдағы кімнің комнатасы емес пе? Қатты біледі. Бәрін біледі кәдімгі. Кәдімгі квартиранттарды жалдайтын риэлтор сияқтысың. Бүкіл үйдің комнатасы. Бүкіл Түркиядағы үйлердің бәрін жатқа біледі. Локацияның бәрін беске Мынау сол постель емес пе деп. Мынау сол унитаз емес пе деп. Оған Нұрсұлтан қосылып алған ғой. Екеуі отырады да тоқтап қойып соны еске аламыз. Сен тұрып алыпсың ғой, жаным. Кел. Отыршы мында, сүйіктім. Отыр, түрегеп тұрма. О, баламның анасы. Жан жарым. Екеуің жаңа не деп сыбырласып тұр едіңдер? Бірдеңе болды ма? Жоға, жай жұмыртқа қуыршы деп едім. Мына қызының қолынан ол да келмеді. Қойшы, апасына мүлдем тартпаған. Ал мен саған арнап тұрып дейді. Ал мен саған арнап тұрып, өз қолыммен әзірлеп берейін. Ірімшік те қосайын. Патшайымым сондай жақсы көреді. Қазір сары маймен жұмыртқаны Мен Бүшіраны отырғызайын. Не айтып кеттің? Бүшіраны так. Бүшіраны дедім, аты ғой сол енді. Бүшіраны емес қой, Бүшіраны. Мен не дедім мен? Бүшіраны тұрғызайын деп. Бүшіраны отырғызайын. Отырғыза тұрма, отырма. Енді андай болып қалды, ана состояниені бергім келген ғой, кешірші. Әріптерім жеңіл. Әй, унитазы құрсыншы, құрсын. 3 миллион 850-ге адам унитаз ала ма құрғырды? Бұны мен бағана еще мен сол продавецтен сұрағанмын еще, не істейді сонда бұл, қанша грамм, қанша миллиграммды санап бере ма, не бұл деп. Анализі шығарып бере ма деп? Сол айтамын, анализ шығарып бере ма деп. Хотя бы анализ шығарып берсе екен. Сол айтамын. Составной деп па, бір нәрсе деп жатыр еді ғой. Иә, короче, швейцарский фосфор, титан мен керамикасы бар екен. Қой, қой, шырағым, қой. Ондай Несі бар десе, албырап анау крышкасымен, ана крышкасын бүйтіп ойнатып тұр ма? Иә. Не айтарын білмейді. Иә. Өзі де білмейді. Айтпақшы, новый кино аударып жатырмыз, новый кино. Кетті. Мен Бүшіраны тұрғызайын. Бүшіра, тұра ғой алтын, мектепке барасың, тұра ғой. Шашымды өріп бересің бе? Бүгін өре алмаймын, сабаққа ертерек шығам. Неге? Жай. Әпке, өзім өре алмаймын ғой. Бүшіра, қазір өре алмаймын деймін. Алтыным, бүгінше қоя тұршы, жарай ма? Қоя тұршы, болып қалды. Алтыным, бүгінше қоя тұршы, жарай ма? Басқа күні келістік пе? Жарай ма? Эйлюль, таң атпай қайда асықтың? Жол картамда ақша таусылды, сабаққа жаяу барамын. Толтыруға ақша берейін, таңғы асыңды ішіп кетсеңші. Жоқ, апа. Эйлюль, бірдеңе болды ма құлыным? Болды, конечно. Өтірік жынды болмашы. Сериалдың соңына дейін айтпайды ғой, иә? Иә, айтпай, бұны әлі қайда таскать етеді ғой әлі. Өтірік жынды болды. Жынданамыз. Конечно, болды. Ту, Құдай. Өйстіп үндемей талай жүр ғой, иә? Иә. Иә. Ана вообще жын деп отыр. Мен де біразға дейін үндемей жүрдім ғой. Құрсыншы деп. Кейін өзіме ұнап кетті десем. Бауыр басып қалдыңыз ба? Кейін өзін вымогать еткен болса. Қазір нетпесін, мен айтып қоямын. Сосын анау үндей алмай жүрсе. Андай үндей алмай қалып жүрсе. Қаяқтан шықты? Жынды десе. Кетті ғой. Месуде, сенімен ашық сөйлесейін. Маған мына қызыңның қылықтары да, мінезі де, сөйлеген сөздері де мүлдем ұнамай жүр. Саған деген сүйіспеншілігімнен үндемей. Бұл екеуін өз баламдай қабылдадым. Бір айтқандарына кетпедім. Ал мынаның Ал мынаның қылығын көрмейсің бе? Не істеді сонша? Қабағын түйіп жұлқынады да жүреді. Дүниеге келетін бауырын қызғана ма екен? Соны түсінбедім. А, саған айтам деп ұмытып кетіппін. Таксиді апарып қойған соң Мехмет ағаға кіріп шығармын. Өзің ұнатқан бесік бар еді ғой. Соны алмақшымын. Тым қымбат қой ол. Баламнан қымбат па? Жарымнан қымбат па? А? Күйеуің тыным таппай еңбек етеді. Сендерді ештеңеден кенде қылмауға уәде берем. Уәде? Құдай бұйыртса, Кемалшы. Уәде деп ілініп қалдым ғой. Сол ана уәде, уәде деп айта ма деп ойлап едім. Уәдем, уәде. Бір уәдемен қайттыңыз ғой. Сол екі уәде жазып кетті да, біреуін өзіне қайтарып бердім. Ертең айтарсың. Дұрыстап нүкте қоя салайын. Мына сериалдарды қарап жатқандар бар ма не? Новый сериал. Не дейді? Семьямызбен қараймыз, күшті дейді. Көріп қойған ба? Көріп қойған ба сонда? Бәрі болып кеткен сериалдар ма аналар? Конечно, сериал 2015 Ой, неғып? Неменеге жаңалық ашқандай болды. 2015 жылғы сериал екен ғой, құдай. Сиясы кетпеген ән деп. Маған соны айтшы, Сайлаубек ше, Серікбол. Сиясы кетпеген жаңа ән, ой жеңге кеттік дейді. Уәде! Обиженные цветы. Уәде, уәде дей ма анау? Кенде қылмауға уәде бер. Уәде? Уәде? Де уә? Уәдеш, уә. Уәдеш? Де? Десе. Нұрсик, Нұрсик, ананы қостық па біз? Қоспай қой, не қыласың? Қош, қосайықшы. Так терлеп отыр. Қойшы. Неге те? Так терлеп отырмын дейді. Мұздала ғой, шырағым, неме терлеп отыр? Ал кет бәріміз, 1, 2, 3. Не дейік? Пауля дейміз ба? 1, 2, 3. Пауля! Молодцы, все, кеттік, энергия жинап алдық. Құдай. Утренний разминка. Нұрсұлтан, сен өзің іштей Пауля дейсің. Пауля де. Дәретің бар ғой? Іштей Пәуле деген қабылды болды. Пауляны іштей айтамыз десе. Кеттік. Пауля деген бізге бір не болды. Әйел Аха, мұғалім. ала салайын, аха. Бүкіл неде сен мұғалім болып па бауырлар. Бауырлардан. Штатный роль. Қандай мұғалім шықса да бәріміз. Осы жолы завуч сен өзің оқи салшы де. Осы жолы өзім ана. Еще именно химия пәнінің мұғалімін аударатын болсаң. Математиканы алмайтын болсаң. Неге химия? Білмеймін, жақпайды десе. Ал кеттік. Балалар, бұл Балалар, нече-то ішім өтіп жатқан сияқты. Отыра тұрыңдар, иә десе. Бүйтіп қысып жайлап шығып бара жатса. Мен че-то үлгермейтін сияқтымын, балалар. Тұра берейінші десе. Бит твою душу бар ғой. Все, все, все. Пауля де, э. Сұмырай. Пауля. Паулядан садаға кетті. Пауляның қадірін білмейсің ғой сен. Күтілмеш, иә, мынау кәдімгідей сөйлейді екен. Кеттік ал. Ал кеттік. Құдай ұрды деген осы. Ойбай ай, ойбай. Түсіріп қой. Кеттік. Аха, ал. Балалар, бұл өте маңызды бір тақырып. Жазып алыңдар, мұқият тыңдаңдар. Сынақта келеді. Тірі организмдердің өз түрлеріне сай хромосомалары болады. Мәселен, жеміс шыбынның 2N тең 6 хромосома, ал адамда 2N тең 46 хромосома болады. Не дедің? Не дедің? Қой, қарағым, жындысың ба? Үйде өтірік оқыма. Екі N тең деп қой. Екі N тең. Иә, иә, формула. Жоқ, жазбен Формула жазып болса, берген ғой. жазумен жазып берген ғой, онда формула болса, тақтаға жазып көрсете сал. Сөйте салайыншы. Не істейік? 27 сәуірден бастап, хотя бы кино Бізге, екі. Бізге жазып берген ғой. Жазып берген. 2N тең 6 хромосома, ал адамда 2N тең 46 хромосома. Иә? Деп. Оны қайтып не аламыз? Прописью жазып берген. А, хорошо. Мхм, жарайды. Тірі организмдердің өз түрлеріне сай хромосомалары болады. Мәселен, жеміс шыбынның 2N тең 6 хромосома, ал адамда 2N тек тектен қалай кетті. Неменеге бүйтіп отырсың? Тездетпесең үлгермейсің. Енді қайтейін енді ұзақ болса. Ұзақ емес, сен тездет просто. Қош шырағым. Тездетсеші болды ғой. Былжырақтамай. А, двигай, двигай. Естіліп жатсың, қарағым. Мә, көп кетті. Бетің ашылып жатсың ғой сен кәдімгі. Ал кеттік. Тең 6 хромосома. Ал адамда 2N тең 46 хромосома болады. Жеміс шыбыны деген не бәле тағы? Құрбым, мен түк те түсінген жоқпын. Сен жазып алдың ғой, е? Не? Ойың мүлдем басқа жақта ғой. Жүгірмеңдер. Әрендер отбасы дайынсыздар ма деп классқа кіріп келсе. Оғылжан кіріп келсе. Мынаның ішінде Оғылжан жүр дей ма? Ой, кешіріңіз, басқа сериалға кіріп кеттім десе. Сөйтсе, ана келесі кабинетте ма сол сериал? А енді келесі бер бауырлар деп. Локация мына жақта екен ғой деп та. Бардак болады сенің. Жүгірмеңдер, адам сияқты шығыңдар қане. Бірдеңеге қиналып отырсың ба? Жансу, мен шыдай алар емеспін. Тіршіліктен бездім, жалықтым, өлгім келеді. Өлген несі? Құрбым ау, не болды айтсаңшы? Апаңмен ұрысып қалдың ба? Өгей әкем. Өгей әкем мазамды ала береді. Не істеп мазаңды алады? Әлгінде ғой. Маған тиіскісі келеді. Не? Тыныш, Құдай үшін тыныш, біреу естіп қоймасын. Үйленгендеріне бір жыл болды. Алғашқы кездері түсінбеп едім. Тіпті ойыңа да келмейді екен. Содан? Содан Кемал ағаның ниеті бұзылды. Кеше жуынып жатқанымда келді. Бірдеңе істеді ме? Жоқ, бірақ жуынып жатқанымды білетін. Жарғы жанып тұрды ғой. Ойбай, кешір деді. Бірақ жаман көзімен қарап тұрды. Жансу, қатты ұялдым. Иттің қана баласы. Осында да келіп еді ғой, е? Ол сұмырайды көргенмін. Ылғи келеді. Сені киноға апарайын дейді, қыдыртайын дейді. Жаным ау, апаңа айтпайсың ба енді? Жансу, мұндай нәрсені қалай айтам? Маған сенбесе қайтем? Ойбай, ол сенің анаң ғой. Саған сене ме әлде бөтен еркекке ме? Маған сенеді ғой, иә? Әрине, құрбым. Сонан соң оны үйден қуып жіберіп, өздерің бұрынғыдай ойнап күліп тұра бересіңдер. Басқа малым да қалмай барады өзі. Жарайды, айтайын. Айтайын. Бірақ киноға барғым келеді десе, кино хочу десе. Айтайын. Тоңып қалдыңыз ба? Тоңдым мен, болмады. Кино алдыңыз ғой, неменеге өзімше ол? Жастық сияқты. Қазір, қазір, бір минут бақ. Тренд, ребята. Хей! Әй, ана созылып кететін шарф. Онда Иранның кемпірлері болады ғой. Ау, давай, давай. Андағы тренд тағы да ананы мазақтайын деп жатсың ғой, иә? Аузын бүйтіп алып ана кемпір. Ай, құдай, ай. Аха, өсекшіл әйел ма бұл? Нормально, сіз сияқты десе. Аха, кеттік. Умеренно айтады десе. Рахмет, қызым, қолың дерт көрмесін. А, ойбай, лимон деп айтып кетті ғой. Жоқ, керегі жоқ деп айта береміз өзіме. Лимон естімей. Лимон. Жоқ, керек жоқ. Не, мен не істеп кеттім? Ай, Не істеп жатқанымды білмеймін, бірақ өзіме ұнайды. Мазасыз, ай, мазасыз. Өзіме ұнайды дейді. Не болды, ал екі шашықты бірдей тағы. Білмеймін, өйстіп барғым келіп тұр менің. Ойбай, ай, ойбай. Құдалыққа ше. Бүйтіп барса, мен Оставь құдағи свой болам. прямой эфир, да? Выйди туда, иди поспи нахрен, а? Тебя все равно нету. Мә. Свали, блин. Сен вообще сөйлемейсің. Одан да бір ұйықтата салған десе. Ты только в конце выходишь. Выйди отсюда, а. Мақұл, бопты. Фильмнің соңы. Шешініп алайын. Фильмнің соңы деп шығамын ба? Титрдің арт жағында жүгіріп өтпесем болды әйтеуір. Дауыспен дігідік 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 деп. Мен ғой Месутпын деп. Мынау лафа болды ғой саған. Кеттім ау, қой құрсын, барып жұмыс істейін. Свой прямой эфир оставь. Ұзағынан барып Свали ұйықтаймын. оттуда. Болды, болды, ақкөкем, айғайлай берме, болды, көкпеттене берме. Достал, блин. Жарар, қысқарт, болды. Бір емес, екі емес. Сейчас пну. Не алған затсың? Пну. Вообще. Я тебя не трогаю вообще, свали, а. Құдай, Қазақ Репаблик киіп алыпты. Басқа нәрсе сыймайды, сосын Қазақ Репаблик киеді. На себя посмотри, на себя посмотри. 300 грамм скинул еще что-то, блин, хорохорится. 300 грамм деген ол түрлі деген, это же достижение. Для тебя это вообще не видно. Көрінбейді нәрсе, понимаешь? Мақұл. Хоть 300, хоть килограмм скинь. Бопты, все, успокойся. Скинь. Успокоилась! Имам келе Всё, давай. жатыр. Имамды берейін деп едім ғой. Жоқ, имамды өзің оқи бер. Иман жүздісің ғой сен маған қарағанда. Иманыңыз бар сияқты. Сен иман жүздісің маған қарағанда, У досым. него иман сейчас прям размечтался. Лишний раз сөйлеме, на личное не переходи. Поняла? Уйбай! Тоже мне прямо. Все, все. Кешір. Совсем. Ал, құрметті достар, 27 сәуірден бастап еліміздің барлық кинотеатрларында хотя бы в кино 2 шығады. Енді бомба болады. Бұйыртса, 1-2 күнде трейлер дайын болады. Трейлерді жібереміз, саламыз. Оған дейін паулаласқанша, достар. Көріскенше дегенім бұл. Паулаласқанша, достар. Аман болайық.